Қазақстанда жыл басынан бері 92,123 миллион тонна көмір өндірілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 миллион тоннаға артық. Еске салайық, елімізде 23 көмір өндіруші компания тіркелген. Олар қоймадағы қорды есептегенде 87,164 миллион тонна көмірді тиеп жөнелтті. Жіктер болсақ, энергетиктер 48,104 миллион тонна, коммуналдық тұрмыстық қажеттіліктер мен халыққа 9,194 миллион тонна, өнеркәсіп орындарына 6,125 миллион тонна көмір жіберілді. Сонымен қатар 23,13 миллион тонна көмір экспортталды. Жалпы темір жол арқылы 35,17 миллион тонна көмір тасымалданған екен. Ол үшін 29 мың бірлік жартылай вагондар тартылды. Оның 9 мыңы муниципалды көмірді тасымалдай алады. Айта кетерлігі, елімізде қолданылатын электр энергиясының 70% көмір өндірісіне тиесілі. Мереке еліміздегі көмір өндірісі жалпы ішкі өнімнің қанша пайызын құрайды? Марал, сұрағыңызға рахмет. Қолдағы ақпаратқа сай, көмір өндірісі жалпы ішкі өнімнің 1,5% құрайды. Бүгінде салада 28 мың адам еңбек етіп отыр. Мереке, елордалықтардың биыл қыстан қысылмай шығатынына сенгіміз келеді. Ал жалпы Астанадағы көмірдің жай қалай? Дұрыс айтасыз, бүгінде Астанада 11,167 тонна көмір қоры бар. Бұл туралы қала әкімдігінің ресми сайтында жазылған. Қатты отын сапасына қарай 9,000-13,600 теңге аралығында сатылып жатыр. Елімізде 2020 жылға қарай транзиттен түсетін жыл сайынғы табыс 5 миллиард долларға жету керек. Бұл үшін блокчейн, бигдата сынды технологиялардың маңызы зор. Саланы цифрландыру аясында салықты онлайн режимде төлеу мүмкіндігі туды. Жүйеге 31 банк қосылған. Ал өнімді импорттау бойынша сәуір айында іске қосылған кедендік мағлымдау қосымшасы негізінде өнделген 13,500-ге жоқ декларацияның 87% автоматты жүйенің көмегімен іске асырылды. Астана бір ақпараттық жүйесі де өз тиімділігін дәлелдеп үлгерді. Бастысы уақыт үнемделді. Ұлт жоспарының 38-ші қадам аясында іске қосылған жүйе бойынша 9 айда ел бюджеті 44,15 миллиард теңгеге толыққан. Биыл кедендік баж салығы 26% артты. Жыл басына жүйемен 600 мыңнан аса кедендік декларация өнделсе, оның 80% астамы жасыл дәліз арқылы өтіпті. Мамандар жүйенің бизнес үшінде тиімді екенін айтып отыр, олар бір жыл ішінде 6,5 миллиард теңге үнемдеген. Бұған дейін әр декларация бойынша кеден органына барып, түбіршікте күтіп, декларацияны шыққанына дейін таварды алып кету үшін мақсатында бизнес сондай өзінің административ әкімшілік қаражатын және де барып келу кеденге жұмсалатын еді мысалы. Соның бәрі жойылды. Қазіргі уақытта толық электронды декларация беріледі. Егер жасыл дәлізге түсіп товар автомат түрде шығарылатын болса, ол өзінің сақтау қоймасынан товарын өзінің мақсатына алып кете алады. Өзге де тақырыпқа ойыссақ, Қазақстанда еурооблигациялар шығарылды. Оның құны 1,5 миллиард еуро. Құжаттар Лондон биржасында және Астана халықаралық қаржы орталығының биржасында жарияланды. Келісім шартты халықаралық деңгейдегі сетемен Societe General компаниялары ұйымдастырып отыр. 525 миллион теңге көлеміндегі алғашқы транш 2023 жылы төленеді. Мөлшерлемесі 1,55%. Екінші траншта 525 миллион теңгеге тең. Ал мөлшерлемесі 2,375%. Қарызды 2028 жылға дейін өтеу міндет. Соңғы ақпар, ұлттық экономика министрлігі Қазақстандағы орташа жалақы мөлшерін жариялы етті. Белгілі болғандай, ағымдағы жылдың 3-90-ында орташа еңбекақы 161,800 теңге болған. Төменгі еңбекақы ауыл шаруашылығы, орман және балық шаруашылығына істейтіндерге бұйырыпты. Бұл шамамен 106,400 теңге. Ал Атырау облысындағы ең жоғарғы жалақы тіркелсе, Түркістан облысында көрсеткіш төмендеу болыпты. Менің айтарым осымен тамам. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей, жаңалықтарымызды жалғастырамыз.